Сіз бен біз үйге уағыз айтсақ барып неге өтпей қалады? Түсінбедім. Жеткізе алмаймыз. Мысалы, класстастардың арасына барып бір уағыз айтсаң не еді? Қойшы, өз бүгін көріп отырық сен. Келесі отырғанды бір айтсай деді. Дұрыс па? Айта ма? Айтады. Ол класстасты не қыласың? Өзінің ағайынның арасында не қыламайсың? Келісе алмайсың. Тойға бармаймын десең, неге тойға келмейсің дейді. Сендер арақ қоясыңдар, сендердің бәрің осындай бақабисің дейді ең соңында. Ана туысың қой. Ара қатынасты үзейін десең бір түрлі, үзбейін десең бір түрлі. Айтсаң, құлағын тығып алған не істейді? Еш сені ұқпайды. Сен басқа бір әлемде, ол басқа бір әлемде жүрген сияқты. Сен бір қиялды әңгіме айтып жатқан сияқтысың. Мәселен, мен медресе біліп барғанда, ауылға барып, уағыз айтқанымда, мен ағаларым айтатын еді. Бауыржан, жалпы сендерде не болады өзі? Қызға бару болмайды. Арақ ішу болмайды. Анау болмайды. Мынау болмайды. Жалпы не болады сендерде? Өз болатын нәрсе бар ма сендерде? Себебі біз әңгіме неден бастаймыз? Әңгіме болмайтындан бастаймыз. Бүкіл әңгіме болмайтындан басталады. Ішінде арамызда кейбір сауаттыларымыз бар, харам деп шығамыз. Ішінде кейбір сауаттыларымыз. Сауатсыздарымыз болмайтындан бастаймыз. Болмайды ол, болмайды. Болмайды. Қарашы, сіз екеуміз сауатсыздығымыздың арқасында Алланың керемет шариғатын жеткізе алмай жүрміз.